Сыртқы сауда мен қарым-қатынас туралы ақпараттың жалғасы ретінде мынандай мәлімет келтіре кетейік. Goldman Sachs инвестициялық банкінің болжамынша алдағы жарты жылда шикізат тауарларының бағасы 13,5%-ке қымбаттайды. Ал мұнайға деген сұраныс тәулігіне 5,2 миллион баррельге артып, қара алтынның бір бөшкесінің құны 80 долларға жетеді. Бұған дейін Wood Mackenzie сарапшылары 2023 жылдан бастап шикізатқа деген сұраныс төмендей бастайды деп болжаған еді. Зерттеушілер мұны жасыл энергетиканың дамуымен байланыстырып отыр. Бұл нарықтың құлдырауына әкелуі ықтимал, дейді сарапшылар. Айта кетейік, жыл басынан бері қара алтын құны 30%-ке артқан. Бүгін Brent маркалы мұнайдың бағасы 0,125%-ке көтеріліп, 67,144 долларға жетті. Ал WTI бағасы 0,12%-ке өсіп, шамамен 64 долларға сатылып жатыр.